Ал Мәртөк ауданының дамуына Сарыжар елді мекенінің қосқан үлесі зор. Халық саны жыл сайын көбейіп, тұрмыс жағдайда күн санап жақсарып келеді. Тұрғындардың жұмыс істеуге деген құлшынысы жоғары. Тек халықтың емес, ауылдың да жағдайы бұрынғыдан өзгерек. Тақтайдай тегіс жол салынып, жөндеу жұмыстары жүргізілген. Ауылда ауыз су мен көгілдір отын да бар. Ал жақын арада жаңа әкімшілік ғимараты қолданысқа беріледі. Саржар ауылында 4 балабақша мен 2 орта мектеп бар. Мұндағы халық саны күн өткен сайын артып келеді. Сәйкесінше балалар білім алатын тағы бір ордаға жет. Қазір енді біздің округте ауылдық округ бойынша 5,5 мың халық тұрады. Әлі мына жаңадан берілген жер учаскелерінде игерілмеген учаскелер бар. Жер телімдері сол жерге қосылса ауылымыз әлі күн сайын өсіп жатыр жалпы. Ауыл әкімдігінің ғимараты сүрілген, бұл жаңасы салынып жатыр. Нысан қыркүйек айында қолданысқа берілмекші. 49 миллион теңге ақша бөлінді. Акимат қызметкерлеріне жұмыс істеуге жағдай қарастырылған, барлық комнаталары бар. Ішінде душовойы, акиматы, көп салалы қызметкерлері отыратын үлкен нелер бар, комнаталар бар. Жағдай жасалған. Табысты кәсіп өңірдің дамуына оң әсерін тигізеді. Мұнда да тек ілімін білсеңіз болғаны. Бір ғана мысал, Саржар ауылында бос бөтелке мен өзге де қоқыс қалдықтары едәуір табыс көзіне айналған. Бұл қалдықсыз өндірісті қолға алған бизнес иесінің жұмыс нәтижесі. Бұл шағын өндірістің негізгі құрылғысы қалдық осы құрылғы арқылы сұрыпталып өңделеді. Бұл іспен Нұғмановтар әулеті айналысады. 2020 жылы ерлі зайыпты жол картасы бағдарламасымен 5 миллион теңге көлемінде грант ұтып алған. Мемлекеттің қолдауымен берілген ақшаға ангар типті нысан салып, нығыздайтын аппарат сатып алды. Оның құны 2,5 миллион теңгені құрады. Сөйтіп биыл сәуір айында кәсіпті іске қосты. Жұмыспен қамту орталығы арқылы 2 адамды жұмысқа алды. Қазір өзінің несін бастап беріп жатыр өнімін. Осы шикізатты Саржар ауылдық округінің осы жақ елді мекені осы жақтан жинаймыз. Өздері халыққа келіп тапсырады, магазиндер тапсырады келіп осы неге ангарға келіп тапсырады. Қабылдаймыз осы жерден, прием жасаймыз. Бұл істі әрі қарай дамыту ойда бар, алайда ангар типті негізгі өндіріс алаңында электр тоғы жоқ. Мәселені шешу үшін жеке трансформаторын орнату қажет, ал оның құны 3 миллион теңге. Қазір мына престі іске қосу үшін дизельный генератор дейді, сол аппаратқа арендаға алып отырмыз жалға. Соған көп ақшамыз соған кетіп жатыр. Өзімізге пайдамыз аз, жасыратын жоқ. Со, болашақта сол осы проблеманы шешілсе екен деп ойлаймыз. Свет кіргізу. Иә, мұндай тың жобалар Мәртөк ауданында көп. Басым бөлігі грант алып өз ісін бастаған. Олардың арасында тігін шеберханасы, қой қырғу қызметін ұсынғандар да бар. Қазір ол байқаудың форматы өзгерді. Бұрын жаңа қағаз жүзінде жүретін болса, биылдан бастап қолдау сайты бар. Сол сайтқа әр өзінің проектілері, жаңадан бір ойлары болса, қатыса алады. Және оған ұсыныстарын береді. Мына облыстық кәсіпкерлік басқармасы байқау жариялайды мына газет арқылы. Сол арқылы кім қатысқысы келеді, ойлары болса қатыса алады. Ал бұл көкөніс жылыжайы жергілікті кәсіпкердің өзі үшін тың жоба саналатын бизнесті қолға алғанына 2 жыл толды. 1 гектар жерге северен сорты егілген, дәмдеу шөптер де бар. Мұнда 13 адам жұмыс істейді, өнім мол. 2 күнде 2 тоннаға жуық қияр жиналады. Барлығын қалаға тасымалдайды, сатады. Келесі алқаптың көлемі 30 гектарды құрайды. Мұнда Қойшыбаевтар әулеті қарбыз, қауын егеді. 25 жыл егіп отырмын. Біздің жеріміз осындай егін шаруаға қолайлы. Мынандай мысалға біздер айтамыз, торпеда өспейді деп. Көп адамдар бұл торпеданы алмайды қолға, бірақ біз егіп шығарып жатырмыз, міне сондай әдемі дәмді торпеда. Потому что в основном такие техники продаются, но кәсібімізге жұмыс барысын жеделдететін техника керек ақ, бірақ Еуропадан келетін техникалардың бағасы қымбат. Сол себепті әзірге бар шаруаны өзіміз атқарамыз. Бұл жұмыс маусымдық болса да отбасының негізгі табыс көзі, шамамен 6 айға ғана созылады. Осы уақытта жер жырту, тұқым себу және өнім жинау жұмыстары жүргізіледі. Тасымалдау қиын, көбіне кәсіпкерлердің өздері келіп алып кетеді. Ну, дальнейшем планов много сейчас. Болашаққа жоспар көп. Қарбыз ғауынан бөлек көкөніс егеміз. Бұл да өз кезегіне техниканы қажет етеді. Барлығы өнімнің қалай табыс беретініне байланысты. Сол себепті алдымен түскен табысқа қарай жұмыс жоспарын нақтылаймыз.
Сабыржан ата кәсіпті артыңнан ерген ұрпағыңа қалдыралатында етіп дамыту керек дейді. Сол себепті қазіргі таңда бар күш жігерін осы кәсіпке салған. Гүлсезім Әбдіжәлел, Азамат Салханов, Ақтөбе телеарнасы.